Только енді мен 12 күнге күндер жаздым, ұмытпаңыздар. Мен біз мен сіздерге айтайын дегенмін, бірақ та бұл себебі негізінде мен көрдім. Өте аянышты жағдай болды. Мен сіздердің Гуитока каналы. Міне, 1000 подписчик болды, видеосы күшті сыйлап түсе бастады. Бірақ та бұл Гуитоканың каналы енді өзіне көрінбейді, ешқандай видеосы даже ашылмайды. Тек қана ол бізге көрінеді видеолардың барлығы. Осы Гуитокаға вау керемет деп комментариймен жазып кететіңіздер, мысалы не мет деп жазып жіберіңіздер, керемет деп жазып жіберіңіздер, лайк басыңыздар, тіркеліңіздер. Мен тіркелдім енді осы видеоға соңына дейін. Бұл енді ешқандай видео ашылмайды. Лайк басуды ұмытпаңыздар, достар. Бұл Гуитока каналына өте жаман болып тұр, себебі Гуитока өзінің еңбектерімен, как всегда, өзі подписчик жинады. Бірақ та бұл видео енді амалы жоқ, Гуитока өзіне көрмейді, сондықтан осы Гуитоканы қолдап кеттіңіздер.